Армысыздар, менің аты жөнім Бекбаев Дархан Балғабайұлы, мен Алматы экономикалық колледжінде дене тәрбиесінің оқытушысы боламын. Бүгінгі жаттығу ептілік қасиеттерді дамытуға арналады. Жалпы 8 жаттығу орындаймыз, әр жаттығуды 10 реттен қайталаймыз, және 2 раунд орындаймыз. Құрал жабдықтар қажет емес. Жаттығуымызды бастаймыз. Бірінші жаттығу бір аяқпен оңға солға секіру. Тоқтамай 10 рет секіру керек. Келесі аяққа ауысамыз, 10 рет секіреміз. Екінші жаттығу орында отырып жоғары қарай секіру. Тоқтамай 10 рет секіру керек. Үшінші жаттығу бір аяқпен алға артқа секіру. Жаттығуды тоқтамай 10 рет қайталау керек. Жаттығуды келесі аяққа орындаймыз. Төртінші жаттығу бёрпи деп аталады. 10 рет қайталаймыз. Аяқты толық жазып, белді төмен түсіру керек, және аяқты толық жинау керек. Секірген кезде барынша жоғары секіру керек. Бесінші жаттығу ептілік нүктесі деп аталады. Бұл жаттығуда бір аяқпен 10 немесе одан да көп нүкте жасау арқылы орындалады. Барынша жылдам орындау қажет. Жаттығуларды тоқтатпай және жылдам орындау ептілік сапасын дамытуға көп көмегін тигізеді. Келесі аяққа жаттығуды орындаймыз. Жаттығуды 10 рет немесе одан да көп рет қайталаймыз. Алтыншы жаттығу аяқты алма кезек қойып жоғары секіру. Жаттығуды 10 рет қайталаймыз. Жаттығу кезінде дұрыс тыныс алу қажет. Жетінші жаттығу жанға қарай секіру. Жаттығуды 10 рет қайталаймыз. Бұл жаттығуда екі аяқпен де жанға секіру арқылы орындалады. Секірген кезде бір аяқты жерге тигізбеу керек, және үзбей орындау керек. Жаттығуды 10 рет қайталаймыз.
соңғы жаттығу, яғни 8-ші жаттығу өрмелеу деп аталады. Бұл жаттығуда дзені барынша алға қарай лақтыру керек, және жылдам орындау керек. Жаттығуды 10 рет қайталаймыз. Бірінші раунд осымен аяқталды, енді екінші раундты алдыңғы жаттығуларды басынан қайталаймыз.
Жаттығуымыз осымен аяқталды. Үйге тапсырма, жалпы қыздырыну жаттығуларын жасаймыз және осы жаттығуларды қайталаймыз. Қош сау болыңыздар.